Өзбекстан президентінің Қазақстанға сапары кезінде 20-ға жуық құжат бекітілді. Солардың ең негізгісі екі ел арасындағы одақтастық байланыстар туралы декларация. Декларацияға Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёевтің қол қоюынан ақ құжаттың маңызын аңғаруға болады. Осы уақытқа дейін стратегиялық серіктестікке сүйеніп, байланысты бекемдеген Қазақстан мен Өзбекстан енді қарым-қатынасты одақтас мемлекеттер деңгейіне көтермек. Тағы бір маңызды уағдаластық өзара тауар айналымының көлемін көп ұзатпай 5 миллиард долларға, ал алдағы 5 жылдың ішінде 10 миллиард долларға жеткізу. 10 миллиард доллар дегеніміз батыл қадам. Жыл басынан бері екі ел арасындағы алыс-беріс 40%-ке көбейгенін ескерсек, Мирзиёевтің сапары кезінде экономикалық байланысты еселеуге септесетін бірқатар құжат қабылдағанын қаперге алсақ, Қазақстан мен Өзбекстан ынтымақтастығының арасы артпақ. Сөз тізгіні Шынар Асан қызында. Өзбек президентінің ұшағы Елорда әуежайына жексенбінің кешінде келіп қонды. Мемлекеттік сапармен келген мәртебелі мейманды халықаралық қаттамаға сай президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі күтіп алды. Шавкат Мирзиёев Елордаға ең соңғы рет 3 жыл бұрын келген, бірақ екі елдің президенттері кемі 2 ай сайын телефон арқылы тілдесіп отырады. Халықаралық жиындарда да жүздесіп тұрады. 1,5 ай бұрын Өзбекстанда президент сайлауы өтті. 80% дауыспен билікке қайта келген Шавкат Мирзиёев сол саяси додадан бергі аралықта бірнеше елде жұмыс сапармен болып үлгерді, бірақ мәртебесі жоғары мемлекеттік сапарын Қазақстаннан бастап отыр. Президенттер алдымен Ақорданың шығыс залында шағын құрамда кездесіп алды. Құрамы шағын болғанымен ауқымды мәселенің бәрін осы топ шешеді. Соңғы кездегі өзекті саяси мәселелер мен сауданың жайы, екі ел арасын жалғайтын транзиттік көлік мәселесі де қозғалды. Біз сіздің сапарыңызға үлкен мән беріп отырмыз. Шын мәнінде алдымызда тұрған мақсаттар өте ауқымды. Үкіметтеріміз белсенді түрде жұмыс істеу керек. Сіздің сапарыңыз өте жемісті, сәтті болатынына ешқандай күмән жоқ. Кәміл сенеміз. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, ең алдымен Өзбекстанның делегациясын дәстүр бойынша жылы қабылдап жатқаныңыз үшін шын жүректен ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Сапар барысында екі халықтың ғасырларға жалғасқан достығы одан әрі нығая түседі деп сенемін. Қазақ пен Өзбек сан ғасырдан бері ауыл аралас, қойы қоралас өмір сүріп келеді. Тілі де, діні де, ділі де бір. 23 жыл бұрын екі ел мәңгілік достық туралы келісімге келген. Кейін бірін-бірі стратегиялық әріптес деп таныды. Бұдан бөлек екі ел арасында 150-ден астам ынтымақтастық туралы ортақ құжат бар. Осы жолғы кездесуде олардың қатары тағы 20 шақты келісіммен толықты. Ең сүбелісі мемлекетаралық қатынастардың мәртебесін одақтастық деңгейіне көтеру жөніндегі декларация. Одақтастық дегеніміз, яғни осы жалпы аймақтағы барлық мәселелерді бірлесіп шешуге байланысты бұл жасалған шешім, яғни одақтастық дегеніміз, яғни екі мемлекеттің мүдделері барлық салада бірге тоғысады деген сөз, яғни экономика саласы болсын, саяси салада болсын, әлемдік саясатта да осындай одақтас ретінде бір-бірін, яғни орындарын белгілеу. Кездесуде бұдан бөлек азық-түлік қауіпсіздігі, көлік құрастыру, құрылыс салаларын қамтитын келісімдер жасалды. Осы құжаттардың негізінде екі елдің үкіметтері сауда көлемін 5 миллиард долларға, кейінірек 10 миллиард долларға дейін жеткізетін болып уағдаласты. Өзбекстан біз үшін тату көрші, әрі маңызды серіктес қана емес, тамырлас, тағдырлас және бауырлас мемлекет. Екі ел арасындағы стратегиялық әріптестік табысты дамып келе жатыр. Сауда, экономикалық, инвестициялық және мәдени гуманитарлық саладағы ынтымақтастық кеңейе түсті. Бүгінгі келіссөзде қазақ-өзбек қатынасын жаңа деңгейге көтерудің тиімді жолдары айқындалды. Президенттер мемлекетаралық тауар өткізу жүйесін іске қосу мәселесін де талқылады. Екі елдің шекарасында бой көтеретін көтерме тарату орталығының құрылысына қазақстандық инвесторлар қаржы салуға дайын. Агроөнеркәсіп кешені ашылса, өзара сауда-саттық жандана түсері сөзсіз. Елдеріміз Орталық Азия аймағын азық-түлікпен қамтамасыз етіп қана қоймай, бүкіл еуразиялық кеңістіктегі азық-түлік қауіпсіздігіне кепіл болуға мүмкіндігі бар. Өйткені біздің агроөнеркәсіп кешеніндегі әлеуетіміз зор. Қазақстан ет, көкөніс және жеміс-жидек өнімдерін терең өңдеу жөніндегі жобаларды бірлесе жүзеге асыруға дайын.
өнеркәсіптік кооперация дамытуда маңызды. Соңғы жылдары бірлескен өндіріс орындары қарқынды дамып келеді. Chevrolet, Hyundai көліктерін бірлесіп құрастыру табысты жүріп жатыр. Ауыл шаруашылығы техникалары мен жүк көлігін, қоғамдық автобустарды шығару және сату жөніндегі жобалар іске қосылды. Енді көліктен бөлек құрылыс саласында да ауқымды жобалар жоспарда бар. Крупнейшая в Казахстане строительная компания. Казахстандық BI Group ірі құрылыс компаниясы Ташкентте жеке ықшам ауданның құрылысын жүргізуді жоспарлап отыр. Осы мақсатпен 1,2 миллиард доллар қаржы салмақ. Ал Астана Моторс компаниясы Өзбекстанда Hyundai автокөлігін өндіретін кәсіпорын ашуға дайын. Қазақстан мен Өзбекстанның көлік дәлізі 9 жолдың торабында орналасқан. Бұл артықшылығы туризмді дамытуда зор рөл атқарады. Айта кетерлігі, біздің мемлекеттеріміз бұл бір-бірін толықтыратын экономикалар. Яғни Өзбекстандағы шығарылатын мысалы көкөніс, азық-түлік өнімдері ол Қазақстанға пайдалы. Қазақстан мысалы ет, бидай және де жеңіл өнеркәсіпке байланысты да қазір көп яғни мүмкіндіктер бар. Тараптар туристік әлеуетті нығайту үшін Түркістан, Шымкент, Ташкент, Дарбаза, Мақтарал, Жызақ теміржол магистралі туралы да сөйлесті. Үшқұдық Қызылорда шойын жолын салу жөнінде келісім жасады. Орталық Азиядағы трансшекаралық өзендердің суын тиімді пайдаланайық десті. Мәдени ағартушылық саладағы байланыс та сөз болды. Қасым-Жомарт Тоқаев Өзбекстан жастарына арнап Ахмет Ясауи атындағы гранттар мен стипендия тағайындауға уәде берді. Қазірдің өзінде елімізде көршілдің бірнеше студенті арнайы квота бойынша білім алып жүр. Солардың бірі Түркістандағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің студенті Атабек. Біздің елден алған білімін елінің игілігіне жаратсам деген мақсат бар. Оқу ордамызда 4 тілде сабақ беріледі. Қазақша, түркше және ағылшын тілі, рус тілінде сабақ беріледі. Сабақтар өте сапалы түрде профессор, докторлар сабақ береді. Осы саладағы байланысты тереңдету үшін екі елдің білім және ғылым министрліктері де қазір бірқатар ауқымды жобаны қолға алып жатыр. Мәдени гуманитарлық салада өте көп бастамалар жоспарланып отыр. Атап айтқанда, Елордадағы Еуразия ұлттық университетінің филиалын Өзбекстаннан ашу мәселесі қазір министрліктер деңгейінде талқыланып жатыр. Айта кету керек, Қазақстанда халықаралық рейтингі жоғары заманауи университеттер өте көп. Егер Өзбекстаннан осы университеттердің де филиалы ашылса, екі елдің мәдени гуманитарлық байланысы одан сайын нығая түсереді. Ал бұл Елордадағы Өзбекстан елшілігінің жаңа ғимараты. Шавкат Мирзиёевтің сапары кезінде салтанатты түрде лентасы қойылды. Таяу арада ел астанасында қос елге ортақ тағы бір игі іс атқарылмақшы. Түркі халықтарының ұлы ақыны Әлішер Науаидің ескерткіші бой көтереді. Ара қатынасты нығайта түсу үшін Өзбекстанда Қазақстан жылы, ал Қазақстанда Өзбекстан жылы өткізіледі. Шынар Асанқызы, Риат Шони, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.